Бейресми дерек көздерге Талғардағы ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі делінген Хасан Қасымбаев қамауға алынды. Алматы облысы полиция департаменті оның 2-ші қараша күні ұсталғанын мәлімдеді. Органның берген ақпаратына сүйенсек, оның ұсталуына 16 жастағы Шерзаттың өлімінің қатысы жоқ. Ол 2021 жылы болған оқиғаға қатысты, яғни Ай есімді азамат тұрлап, қасаққана денсаулығына зиян келтіру дерегі бойынша күдікке ілінген. Хабарламада қылмыстың мән-жайын анықтау үшін кешенді тергеу амалдары жүріп жатқаны жазылған. Іс материалдары сотқа жолданыпты. Тергеу облыстық полиция департаменті басшысының бақылауында. Еске салсақ, Хасан Қасымбаев аты Талғардағы 16 жастағы Шерзаттың қазасынан кейін жиі айтыла бастады. Ол жас өспірімнің өліміне себеп болған Хутор атты қылмыстық топтың жетекшісі әрі қаладағы бұзақылық қылмыстық істердің артында тұрған басты адам деген деректер тараған еді. Бұрын мемлекеттік құпиялармен жұмыс деген адамдар сыртқа ескертусіз шығып келетін болса жауапқа тартылады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстегі тиісті бапқа осындай түзету енгізуді көздеп отыр. 504-ші баптың 2-ші бөлігінде бекітілген талаптар бұзылса, қазіргі таңда мемлекеттік құпиялармен жұмыс істейтін адамдар ғана әкімшілік жаза арқалайтыны жазылған. Демек өзгеріс енсе, маңызды құжаттарға бұрындары байланысы болғандар да рұқсатсыз шетел аса алмайды. Оған қоса комитет құпия деректерді техникалық қорғау талаптарын бұзу бойынша жауапкершілікті қатаңдатуды жоспарлап отыр. Зейнет жасынан асса да жұмыс істеуін тоқтатпағандардың зейнетақысын тоқтату туралы пікірлер барын айтқан министр Светлана Жақыпова көпшіліктің сынына қалды. Ұсынысты қоғамның жылы қабылдай қоймағанын мәжіліс депутаты Асхат Аймағамбетов те айтып, әлеуметтік желідегі парақшасында пікір білдірді. Оның айтуынша, бұл идея мемлекеттік шығындарды халықтың ең осал топтарының бір есебінен шешуге тырысу секілді көрінеді. Бюджетті үнемдеу керек, бірақ зейнетақы, жәрдемақылар мен азаматтарымыздың жалақыларына қол сұғуға болмайды, дейді депутат. Еске салсақ, еңбек министрі Светлана Жақыпова 1-ші қарашада журналистермен болған кездесуде жұмыс істейтін зейнеткерлерге зейнетақы төлеуді доғару туралы ұсынысқа қатысты түсініктеме берген еді. Мәселен, менің зейнетке шыққан соң ғылыммен айналысуға немесе сабақ беруге мүмкіндігім бар. Тиісінше, зейнетақысыз жалақыға өмір сүре беремін деген еді министр. Форумдар, мерекелік безендірулер, жаңа әкімшілік ғимараттарды салу, мағынасыз үлкен стадиондардың құрылысы шетелдік легионерлерге жалақы төлеу және осындай басқа бағыттар тапшылықты жабуға мүмкіндік берер еді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мұндай бастамалардың мүлдем жоқ екенін түсіндірді. Заңнамаға өзгерістер енгізілмейді. Дегенмен, менің ойымша, бұл идеяның өзі конституциялық және әділдік принциптеріне қайшы. Сондықтан әріптестерімнің мұндай терең мәселелер бойынша ойланып барып сөйлеуін қалаймын. Парламент Қазақстанның кейбір заңнамалық актілеріне тұрғын үй саясатын реформалау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды қабылдады. Құжат 2025 жылы күшіне енсе, баспана нарығында бірқатар өзгеріс болуы тиіс. Мәселен, тұрғын үйге мұқтаж қазақстандықтардың кезегін қалыптастыру тәртібі өзгереді. Атап айтқанда, мемлекеттік баспана қазақстандықтар мен қандастарға табысының деңгейіне және мұқтаж жан ретінде есепке қойылған датасына байланысты беріледі. Аз табыс табатын және көп жылдан бері кезекте тұрғандарға басымдық беру ұсынылады. Екіншіден, бұған дейін сатып алу құқығынсыз берілген арендалық пәтерді жаппай жекешелендіруге рұқсат етіледі. Сондай ақ, азаматтарды мемлекеттік тұрғын үйге мұқтаж деп тану шарттары өзгертіліп, мемлекеттік тұрғын үй қорынан 1-ші кезекте үй алуға құқығы бар санаттар тізбесі кеңейтіледі. Бұл тізімге соғыс ардагерлері, жетім балалар, көпбалалы отбасылар, мүгедектігі бар тұлғалар және өзге мемлекеттердің аумағында әскери іс-қимылдардың ардагерлері мен олардың жесірлері қосылады. Шымкент қаласы мен Батыс Қазақстан облысында атаулы әлеуметтік және тұрғын үй көмегін алушылар үшін тауарлық газға ваучер беру жобасы жүзеге асырылады. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, бұл бастама әлеуметтік әмиян жобасы аясында пилоттық режимде жүзеге асырылмақ. Жоба атаулы тауарлық газ үшін төлемге жеңілдіктер беруді көздейді. Ол үшін тұрғындарға өтініш берудің қажеті жоқ. Қызмет проактивті түрде жүзеге асырылады. Әлеуметтік әмиян алгоритміне сәйкес 1414 бірыңғай нөмірі арқылы атаулы әлеуметтік және тұрғын үй көмегін алатын азаматтар арнайы сервис көрсетілетін EGOV Mobile қосымшасын орнату қажеттігі туралы SMS хабарлама алады. Ал ваучердің сомасы сол айдағы газ тұтыну көлеміне қарай айқындалатын көрінеді.
Өскеменде осайдан бастап жылу ақысы 7.8%-ға қымбаттады. Оның бағасы тұрғын үйдің жалпы аумағына, есептегіш құралдардың болуына және үйдің тозу деңгейіне байланысты есептеледі. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті оның неге байланысты қымбаттағанын түсіндіріп беруге тырысты. Негізгі себеп Шығыс жылу мекемесі қызметкерлері еңбекақысының көтерілгендігі болып отыр. Заң бойынша қызметкерлердің жалақысы өткен жылдағы орташа республикалық деңгейден төмен болмауы керек. Қаладағы жылу компаниясында өндіріс қызметкерлерінің жалақысы 26%-ға, ал әкімшілік персоналдың жалақысы 22%-ға өсіп отыр. Жылумен қамту мекемесінде жалақыны көтеру қажетті шара. 2024 жылдың қазан айына дейін осындағы өндіріс қызметкерлері 242 000 теңге мөлшерінде ғана еңбекақы алып келген. Елімізде такси тарифы ең төмен қала Тараз. Мұнда әр шақырымына 220 теңге сұраса, қала сыртына барып қайту үшін шақырымына тағы 120 теңге қосу керек болады. Яндекстің ресми сайтындағы мәліметтерге сүйенсек, таксимен жол жүру ең арзан саналатын келесі қалалар Қызылорда мен Түркістан. Одан кейін Қостанай мен Ақтөбеде эконом-класс қызметі шақырымына 270 теңге деп көрсетілген. Талдықорған, Ақтау және Петропавл қалаларында баға алдыңғыға қарағанда 10 теңгеге жоғары. Мұнда бір шақырым құны 280 теңгеден басталады. Ал Шымкент пен Павлодарда такси қызметінің құны әр километр үшін 290 теңге. Қарағанды мен Атырауда 320 теңгеден басталады. Ал жоғарғы тариф бойынша көш басына Астана мен Алматы шыққан. Мұнда такси қызметінің құны 400 теңгеден басталады. Ертең ақшта маңызды күн, елде кезекті президент сайлау өтеді. Америкада бұл саяси дода әр 4 жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Бұл жолы жергілікті халық елді билейтін 60-шы президентін анықтайды. Саяси тартыс қазір Камала Харрис пен Дональд Трамп арасында қызу жүріп жатыр. Олардан бөлек бұл додаға әртүрлі кішігірім партиялардан 11 үміткер бақ сынауда. Сайлауға бір күн қалса да 75 миллион адам алдын ала дауыс беру құқығын пайдаланып өз таңдауын жасап үлгерген. Молдовада президент сайлауының екінші кезең аяқталды. Елдің қазіргі көшбасшысы Майя Санду саяси додада айтарлықтай дауыспен жеңіске жеткенін мәлімдеді. Жергілікті сайлау комиссиясының дерегіне сүйенсек, науқанға 1,7 миллион адам қатысқан. Бұл дауыс беру құқығы бар халықтың тең жартысы ғана. Олардың 54,94%-ы Майя Сандуға қолдау білдірген. Ал қалған 45%-ы елдегі оппозиция басшысы Александр Стоянгоглан таңдаған. Молдовада президент сайлауымен қатар Еуроодаққа қосылуға қатысты референдум өтті. Оған 1,5 миллион адам атсалысып, 1%-дық басымдықпен одаққа мүше болу туралы шешім қабылданды. Жаңа туған сәбилер арасында лотерея ойнатылады. Ресейде демографияны көтерудің жаңа тәсілі ұсынылды. Жаңа бастаманы мемлекеттік дума төрағасының орынбасары Борис Чернышев көтерді. Ол дүние есігін ашқан нәрестелер арасында 10 пәтер, 100 көлік және 1000 тұрмыстық техника жиынтығын ойнатуды алға тартты. Сондай ақ бұл ұтысты әр ай сайын өткізуді ұсынып отыр. Вице-спикер осы арқылы ресейліктердің отбасын құруға құлшынысын арттырып, елдегі бала санын көбейтуді көздеп отырғанын айтады. Бұған дейін сәбилер арасындағы лотерея Ленинград және Хабаровск өңірінде ұйымдастырылған. Теріскейдегі көрші мұндай қадамға амалсыздан барып отыр. Себебі ел аумағында туу көрсеткіші жыл санап төмендеп барады. Соңғы статистикаға сүйенсек, елдегі демографиялық ахуал 1999 жылғы ең төменгі деңгейге дейін түсіп кеткен. Испанияда су тасқынынан көз жұмғандар саны 212-ке жетті. 10 шақты адам хабар ошарсыз кеткен. Қазір өңірде іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Испания билігі апат болған аймаққа қосымша көмек жіберді. Мадрид және өзге де өңірлерден 4000-ға жуық әскери Валенсия провинциясына келіп жетті. Сарбаздар үсті-үсті жоғалғандарды іздестіріп қана қоймай, суға толған жерасты көлік тұрақтарын тазартуда. Апат болған аймаққа Испания королі Филипп 6-шы да келді. Алайда ашуға мінген жергілікті халық оған балшық лақтырып, премьер-министр мен өзге де шенеуніктердің кетулерін талап етті. Король жиналғандарды сабырға шақырғанмен нәтиже шықпады.
Қытайдың Шэньчжоу 18 экипажы 6 айға созылған миссияны сәтті аяқтап жерге оралды. Жарты жылға созылған сапар елдің ғарышты игеру тарихында алғаш рет орындалып отыр. Бортта 3 ғарышкер – Е Гуанфу, Ли Цуном мен Ли Гуаньсу болған. Олар ашық орбитадағы қоқыстарға қарсы күрес үшін қолданылатын қондырғыларды орнатумен айналысты. Сәуірдің 25 ұшқан ғарышкерлер бүгін Бейжің уақыты бойынша түнгі сағат 2 шамасында елге оралды. Осылайша олар рекордтық уақыт орнатты. Ғарышкерлер мінген капсула елдің солтүстігіндегі Монголия автономды аумағына қарасты Дунфэн қону айлағына келіп қонды.